Бұдан бұлай Fly Arslan компаниясының жолаушылары ұзақ уақыт кезекте тұрмайды. Қазақстандық әуе компаниясы бүгін Айжан атты инновациялық қызметін таныстырды. Алматы халықаралық әуежайында алғаш рет іске қосылған кешен тіркеуден жылдам өтуге көмектеседі. Әуе компания Айжан жобасын әзірлеп іске қосуға бір жылдан аса уақыт жұмсады. Мақсат біреу – жолаушылардың уақытына құрметпен қарап тіркеуді жеңілдету. Жоба авторлары бұл инновациялық қызмет елімізде алғаш рет іске асып отыр дейді. Бұл біз үшін үлкен мақтаныш. Жолаушыларымыз тіркеу уақытымен бірге мобильді қосымшаның көмегімен барлығын қадағалай алады. Айжан арқылы тіркеу уақыты 3 есеге дейін азайды. Қазір әуежайда 8 терминал жұмыс істеп тұр. Жолаушы Айжан кешен арқылы жүктің анықтама қағазын басып шығарып, жүкке жапсыра алады. Компания алдағы 4 айда осындай терминалды 13 әуежайда орнатуды жоспарлап отыр. Мұндай терминалдар Қазақстанда әлі жоқ. Орталық Азияда жоқ. Бұл терминалдар Алматы қаласында бүгіннен бастап қосылды. Қараша айынан бастап Астанада қосамыз, 2023 жылдың қаңтар айына дейін бүткіл әуежайларда қосамыз міндетті түрде. 20-30 минут кететін еді, очередьте тұрамыз. Қазір осындай киоскпен бірге тез өтеміз. 1-2 минутта өттік. Мұрат Алмағанбетов кешен арқылы алғашқы болып тіркеуден өтті. Компания жолаушыға Қазақстан аумағында 1 жылға тегін ұшуға арнайы сертификат табыстады. Келешекте терминалда рейске тіркеу ақылы болмақ. Алайда Fly Arslan мобильдік қосымшасы және flyarslan.com сайт арқылы тегін болып қала бермек. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.